28 Шоқан Уәлиханов атындағы орта мектебі. Жолдас Фархат Исламханұлы, 8 сынып оқушысы. Ти шежірем менің тегімнің тарихы. Атасы білген ұл жеті жұрттың қамын жер. Өзін ғана білген ұл құлағы мен жағын жер. О атақты ел Карсон Керней. Өскен ел Сахарадай кемдік көрмей. Бұл елге қызығады әркімдер-ақ, болған сол жер бетінде шалқар көлдей. Ал енді тарқатайын руымды. Білсен ел, білсен ұлың кімнен кімді. Туғызып жалғастырсын ұрпақтарын, ұмытпай жеті атасын алсай тілді. Таратып Қарақожадан алты рулы ел. Орта жүз Арғын, Найман, Қоңырат, Қыпшақ. Атайын ұмытқаным жоқ соңғы екеуін. Жайлаған Көкшетауды Керей-Уақ. Арғыннан туды дейді Мейрам сопы. Қалың ел қара кесек ту көтеріп, ардақтап, ұрандатқан шар тарапты. Ұлын қайтпас қайсар мінез берген, алсын, алсын деп өз орнын биік түрген. Танбай руының бапағының тарауы. Пішен, Пішеннен Бекболат, Бекболаттан Иханбай, Иханбайдан Аманбек, Аманбектен Әбдікадыр, Әбдікадырден Жолдас, Жолдастан Исламхан, Исламханнан Фархат. Еміз Күлия 100 жасқа келіп, 16 немере, 20 шөбере сүйді. Жолдас атам 1990 жылы Зерносовхоз ауылында ең бірінші болып тарлығына жеке шаруашылық қожасын ашты. Жұпаргүл алтын алқалы ана 10 бала дүниеге әкелді. Мен Жұпаргүл апа. 3 немере, 17 шөбересі бар. Исламхан тарылған жеке шаруа қожалығын басқарады. Ана Мейрамкүл ұстаздық қызметін атқарады. Қазіргі кезде колледж студенттері бар, балабақшаға барады.